Ұл оқушыларға көрсетілетін зорлық-зомбылықтың алдын алып, түрлі қысымдарға жол бермеу тәртіп сақшылары мен білім саласы мамандарының алдында тұрған басты міндеттердің бірі. Өкінішке орай жастар арасында түрлі келіспеушіліктер, әлімжеттік көрсету фактілері орын алып жатады. Бұндай жағдайлар ресми түрде тіркелмегенімен мүлдем болмайды деп айта алмаймын дейді мамандар. Сондықтан оқушылармен де, ата-аналармен де түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, қолдан келгенше келеңсіздіктердің алдын алу маңызды. Мектепте жасы кіші оқушыларға әлімжеттік көрсету, үйде дұрыс тәрбие бермеу, балаларды қараусыз қалдыру – мұның бәрі бүгінгі қоғамда күн сайын орын алып жататын фактілер. Мәселен, өткен жылы оңай олжа табамын деген үш студент есірткі сатып, ақыры темір торға тоғытылған болатын. Мамандардың айтуларынша, әсіресе әлеуметтік жағдайы төмен отбасынан шыққан оқушылар ұрлыққа, төбелеске жақын болады. Өкінішке орай, мұндай отбасылардың саны аз емес. Облысымызда 600-ден астам жанұяның жағдайы төмен болса, ол жерде 400-ден астам бала тәрбиеленіп жатыр. Сол отбасыларда өсіп жатқан балалармен жұмыстарды өткізу керек деп санаймын. Әрбір қылмыстың себебі ол мына әлеуметтік факторлар, жұмыссыздық, жұмыспен қамтылмағаны, алкоголизм, ол да бір әсер етеді үлкен. Отбасыларында қолайсыз ата-аналары бар. Вот сондай жағдайлар қылмыстылыққа әсер етеді деп санаймыз. Әр баланың тәрбиесі бірші отбасынан болу керек деп біз санаймыз. Кәмелетке толмағандардың арасында қылмыстылық айтарлықтай төмендеген 44%-ға. Бірақ кәмелетке жасы толмағандарға қатысты қылмыс саны өткен жылға қарағанда өскен. Бұған жол көлік оқиғасы, тұрмыстық зорлық-зомбылық тағы басқасы жатады. Кеңес отырысына қатысқан мамандар кәмелетке толмағандарды буллинг пен тұрмыстық зорлықтан қорғау жолында бірлесе жұмыс істеу маңызды дейді. Бастама ретінде облыстық білім басқармасының жанындағы оқу-әдістемелік орталықта психологиялық орын ашылған. Ол жерде оқушылар мен ата-аналарға көмек көрсетіледі. Әрине, жаңағы бала болғаннан кейін бір-бірімен жанжалдасу фактілері болып қалады. Ондай жағдай болғанда жедел түрде мектептің әкімшілігі осы жағдайларға шұғыл түрде әрекет ету жаңағы алгоритмі бар бізде. Сонымен қатар қазіргі таңда балалардың қауіпсіздігін арттыру мақсатында мектептерде мониторинг жүргізіліп жатыр. Қаншалықты мектептерде орнатылған видеокамералар жұмысы қандай болып жатыр, сол жөнінде мониторингтік топ құрылып, тексеру жұмыстары жүргізілуде. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада. Әсіресе қазіргі қоғамда баланы баурап, көңілін аулап әкететін жағдайлар аз емес. Сондықтан ел болашағы деп үміт артып отырған жастарға үйде де, түзде де дұрыс тәрбие берілгені абзал. Фариза Асылбекова, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.